Батыс Қазақстанда зертханаға жіберілген 18 сынамадан үнді штамы анықталды. Өңірде ауру жұқтырғандар көбейді. Соған сай карантиндік шектеу шаралары күшейтілді. 10-ші шілдеден бастап саябақтының бақтарда скутер самокаттарды жалға беруге тыйым салынады. Ашық алаңдағы аттракцион жұмысы тоқтатылады. Бассейн, спа орталықтардың да жұмыс уақыты шектеледі. Облысымызда үнді вирустың оқиғалары тағы тіркеліп отыр. Облысымыз бойынша 114 мың адамнан астам вакцинаны алды, ол жалпы көрсеткіш жақсы, бірақ және айтып отырмыз ғой, ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін бізде әлі де көп кісілерімізді вакцинациядан өткізуіміз керек. Жамбыл облысында 3 адамнан ковидтің үнді штамы анықталды. Қазір індет жұқтыру көрсеткішіне сай өңір сары аймақта. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша шектеу енгізіліп, көпшілікке арналған мәдени шаралар өткізуге тыйым салынды. Ал әлеуметтік нысандар санитарлық талаптарды сақтай отырып, жұмысын жалғастыра береді.